Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының Ақтөбе облыстық филиалының бөлім басшысы Салтанат Қуанышқызы оңғар қонақта. Салтанат Қуанышқызы, студиямызға қош келдіңіз. Тағы бір мәрте әлеуметтік медициналық сақтандыру жұмысы жөнінде айтып өтейік. Енді бұл ұдайы жүріп жатырған жұмыс болғандықтан әрине біздің қала тұрғындарын ақпараттандырып отырған абзал. Бұл енді бір жағынан күнделікті жүріп жатқан жұмыс болғандықтан мәліметтер жаңарып отыр. Осы жаңалықтар жөнінде бөлісе отырсаңыз, қазір жұмыс қай сатыда жүріп жатыр, қандай жаңалықтар бар, қандай өзгерістер бар? Сөз кезегі өзіңізде. Әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі сатылай енгізілуде, өзіңіз айтып кеткендей, қазіргі таңда түрлі бағдарламалар жасалынып жатыр. Ол бағдарламалардың бірі, мысалға бізде қазіргі таңда жаңа халықтың сұранысынан туады дейді ғой кез келген дүние. Бізде қазір көпшілік азаматтар бұл жүйе туралы біледі, сондықтан да маған ақша төленді ма жұмыс берушімнен, оны қайдан білуге болады, қанша төленді деген сұрақтар көп туындады. Соның барысында біздерді қазір жаңағы бағдарлама енгізілді. Міне дәл қазірдің өзінде жаңағы өзіңіздің электронды кілтіңіз арқылы egov.kz сайтына кіріп, жаңағы жеке кабинетіңізге кіріп, ары қарай төменгі жағына қарай түссеңіз, сіздің міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі деп жазулы тұрдағы, және де сізге қай мекеме қашан қанша ақша төлегендігі аударғандығы жөнінде мағлұмат тұр. Яғни әр азамат өзіне қанша қазіргі таңда төленіп отыр ма, төленіп отырған жоқ па, соны біліп жүргендер абзал. Себебі 20-шы жылы, 22-шы жылдары сізге бұл жаңаға жүрмеді ма аударымдар, ақша сіз сақтандырылған жоқсыз деп есептелінесіз дағы, ары қарай мемлекеттің тарапынан беріліп тұрған ақысыз медициналық қызметті ала алмайсыз деген сөз. Мәселен, осы орайда, мәселен, мынау зейнетақы қорында біз жарна төлеп жатырмыз. Сол жөнде бізге түбіртектер келіп тұрады, ақпарат, иә, мысалы сіздің есеп шотыңызда осынша жаңа қаржы бар деген сияқты. Осындай әр мекенжайға жөнелтілмейді ме ақпарат, ондай бар ма? Бұл енді зейнетақы ол әркімнің өз жеке шотында сақталатын дүние. Ал бұл жүйенің ең басты мақсаты бір қорда және бәріміз біріміз үшін деген қағиданы ұстанып отыр. Яғни біреу 300 теңге аударып отырса дағы өзінің жалақысынан бөлінетін пайызы ол кісіге, егер де миллион жарымға медициналық қызмет керек па, сол лезде, сол кезде ауруды асқындырмай емдеуге мүмкіндік беру. Қарамайды ол қанша жинады, қанша аударды. Бұл әрине ортақ есеп шот, ортақ есеп шот болғандықтан. Ұлттық банктің есеп шотында болады. Әрине. Қазір енді мынау емханаларға тіркелу өзгерістер бар ма бұл жоқ? Емханаларға тіркелу бізде енді айтылып өтті бұрын 15-ші қыркүйек пен 15-ші қараша әр жыл сайын келесі жылға тіркелу жүріп отырады. Дегенмен де әр азамат, егер де тіркелген ол емханасында қызмет ұнамаса, жылына бір рет қайтадан тіркелінуіне мүмкіндігі бар. Я көшіп кеткен жағдайда, я ұнамаған жағдайда. Сонымен қатар енді бұрын біз жаңағы барып емхананың ішінен тіркелетін болсақ, қазіргі таңда енді өзіміздің электронды кілтіміз арқылы барып, халыққа қызмет көрсету мекемесіне барып, сол жерден тіркелеміз. Яғни енді емханаға барып тіркелей қарым қатынас жасап тіркелу жұмысы алынады дағы. Өзгеріс осы, халыққа қызмет көрсету орталығына барып тіркеледі. Және қазір мынау біз білеміз, халықтық бақылау деген қосымша іске қосылды. Жұмыс қалай жүріп жатыр? Халықтық бақылаудың жұмысы бойынша жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Әр апта сайын біздің жаңағы Астанадағы қор тексеріп, бағыттап, қарап отырады, және де әлде бір халықтан түскен пікір, ұнамаған жағдайларын айтылған пікірлер болса, ол лезде қарастырылып, бізге сол бойда, сол күні арыз шағымдар қарастырылсын, құжаттарын тексеріңдер, бұл арыз негізделген ба, негізсіз ба, сондай тапсырма беріліп, біз сол күні тексеріп, осындай жұмыстар жүргізіп отырамыз. Келесі жылы осындай медициналық мекемелерді қаржыландыруда бұл арыз шағымдар негізделген болса, онда ескеріледі. Осы халықты бақылау қосымшасында Ақтөбе жұртшылығының белсенділігі қандай? Бірі білет, бірі білмейді, шынымды айтсам. Сондықтан да міне бұқаралық ақпарат құралдарымен тығыз қарым қатынас жасап, өзімізде күнделікті халықпен кездесіп, бұны айтып келеміз. Мен халыққа айтамын, үкімет бізді естімейді, үкімет бізді не істесін деген емес, шығып жатқан бағдарламаларды пайдалануға тырысайық. Мәселен, қазір көрермендерімізге айтып өтсеңіз, бұл қосымша жөнінде қалай
Аршағымды өтінішті қалай қалдыру? Бұл қосымшаны кез келген азамат өзінің ұялы телефонына Play Market-тен немесе App Store-дан жүкте алады. Тегін, ақысыз, тек қана осы қосымшаны жүктеп алып, оның ішінде республика бойынша, біздің Қазақстан республикасы бойынша 1390 медициналық мекеме қызмет көрсетеді. Тіркеулі тұр. Соның ішінен сіз өзіңіздің емханаңызды, қаладағы қай емхана, қай медициналық мекеме бар, қызмет көрсететін, соның түртіп, өзіңіздің арнайы жаңағы сауал, өтініш, өзің, телефоныңызды қалдырып, немесе құжатыңыздың номерін жазып, өзіңіздің пікіріңізді қалдыра аласыз. Түсінікті. Бізде қазір жеке мекемелер, медициналық мекемелерде тегін қызмет көрсете бастады. Бізде қанша осындай? Бізде облыс бойынша жалпы 64 медициналық мекеме қызмет көрсетеді. Халыққа тегін медициналық қызмет көрсетеді. Бұл бағдарлама бойынша енді тегін қызмет көрсетуге соның ішінде 22 жеке медициналық мекеме қатысып отыр. Яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен келісім шартқа қол қойды биылға. Келесі жылы бұл жеке меншікке медициналық орталықтардың саны артады деген үміттеміз. Себебі сондай жағдайда ғана мемлекеттік пен жеке меншіктің арасында бәсекелестік пайда болады да, және де медициналық қызметін сапасын жақсартуға көмектеседі. Яғни осы жекеменшік медициналық орталықтардан 22-сінде халық стационар көмегін, күндізгі стационарды, емханалық тіркелу қызметін, гемодиализ, анализ, жоғарғы технологиялық аппараттарға түсу қызметтерін тегін ала алады. Егер де өзінің терапевт дәрігерінің жаңағы жолдамасымен барса. Қазірдің өзінде? Қазірдің өзінде. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап бұл жүйе жұмыс жасайды. Ал егер де толық ақпарат керек болса, 972-322 біздің жұмыс байланыс телефонымыз осы телефонға қоңырау шалып, кез келген ақпаратты біліп алуларына әбден болады. Бұған ота жасатулар кіреді ме? Жаңа мен жоғарыда айтып кеткендей, ол 300 теңге аударсын. Мысалға 500 теңге аударсын, өзінің жоқ, арнайы пайызы бар ғой, қазіргі таңда, иә. Мәселен, Ақтөбе облысында қазір осындай қызметтер көрсетілді ме, қанша қызмет, қандай мекемелер? Бұны енді жаңағы денсаулық сақтау басқармасы тіркеп отырады, ал біз тек қана осы медициналық әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша ғана ақпаратпен жұмыс жасаймыз, қаржымен жұмыс жасаймыз. Тіркеліп жатыр, және де жекеменшік медициналық мекемелерге порталға тұрып, квота арқылы және жалдама арқылы барып жатқан адамдар. Ал медициналық мекемелер жаңа 64 деп айтып өттіңіз біздің облыс бойынша. Жалпы, сол 64 медициналық мекеменің ішіндегі мәселен белсенділерін немесе бәсекеге қазір қабілетін көрсетіп жатырғандарды атап өтуге болады ма? Оларға мониторинг жасалып жатыр ма жалпы? Ең басында бұларды тіркеп келісімшартқа қол қояр кезде бұлардың қаншалықты халыққа қызмет көрсете алады, сапалы қызмет көрсете ала ма, барлығын комиссия тексереді. Ол жағы түсінікті. Енді 64... Демек, қазіргі таңда бұлардың барлығы халыққа сол сапалы қызметтерін керек деңгейде көрсетіп жатыр. Және де халықтың сұранысы бұған бар. 64 неге бірдей сұраныс? 64 енді бұл облыс бойынша жалпы, оның тек қана 22-сі ғана жекеменшік болып табылады. 64 бұрынғы мемлекеттік мекемелер, бұрыннан бер халық тіркелген, бұрыннан бер қаралып отқан. Енді тек қосымша оларға, стационарға бұрын тек қана облыстық больницаға немесе жеде жататын болса, қазіргі таңда стационарға мысалға дәрігерге де жатуға болады, Қуанышқа да жатуға болады, теміржол ауруханасына да жатуға болады, Ақниет плюс осындай сияқты мекемелерге жатуға болады. Өте, бүгін сондай бір танымдық біздің көрермендеріміз үшін ақпарат мейлінше жеткілікті болды деген сенімдеміз. Енді алдағы уақытта әрине жаңалықтар күтеміз, жаңалықтар болып жатырған өзіміз де көріп отырмыз, байқап. Келіп тұрыңыздар, бөлісіп тұрыңыздар біздің көрермендерімізбен, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамы Ақтөбе облыстық филиалының бөлім басшысы Салтанат Қуанышқызы Оңғар. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.